Армысыздар эфирде жаңалықтар студияда Мөлдір Доспаева алда көретіндеріңіз. Еліміздің барлық мешіттерінде құрбан айт намазы оқылды. Алматыда киіз үйлер тігіліп айт дастарханы жайылды. Түркістандық асыл тұқымды қошқарды сатып алуға шет елдерден мыңдап тапсырыс түсіп жатыр. Домбыра күні қарсаңында Қарағандыда күй аллеясы ашылды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Елордадағы Әзірет Сұлтан мешітіне барды. Құран оқытылып, мемлекет басшысының атынан құрбандық шалынды. Сонда Қазақстан мұсылмандарын құрбан айт мерекесімен құттықтады. Бұл исламның тағылымы мол діни дәстүр. Құрбан айт адамдарды мейірімді, адал, жанашыр болуға, шынайы көңілмен мұқтаж жандарға жәрдемдесуге үндейді. Осы құндылықтар ұлттың рухани өрлеуіне, қоғамда жауапкершілік пен әділдік қағидаттарын орнатуға ықпал етеді. Сондықтан бұл мейрам ұлттық салт-дәстүрімізбен біте қайнасып, бірге жасап келеді. Айттан айтқа аман-есен жете берейік, деді президент құттықтауында. Бүгін Елордадағы барлық мешіттерде де айт намазы оқылды. Таңғы 6-да құлшылық жасау үшін Алланың үйіне асыққандардың қарасы көп болды. Айт намазынан соң дәстүрлі түрде мешіт аулаларында спорттық сайыстар өткізілді. Содан соң ниеттенген азаматтар құрбандық шалды. Айт мерекесі 30 маусым кешкі ақшам намазына дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында ғана түліктерді сойып, етін таратуға болады. Дін өкілдері мұсылмандарды мейрамды жақсылық жасап, садақа беріп, сауапты істерге толы өткізуге шақырады. Құрбан айттан үмітіміз, күтетініміз жетін болса, Елімі заман жүзіміз сынш болып, күллі мұсылмандардың осы оқып жатқан дұғалары қабыл болсын деп, аспанымыз ашық, өміріміз бейбіт болсын деп, сонда үлкен үмітті артамыз. Үйімізде Құран оқимыз, көршілерімізді айтамыз, айт қабыл болсын деп, бүкіл ағайын туысқандарға кездескен адам мұсылман баласына сәлем беріп, иіліп, сәлем береміз. Әр жамағаттың денсаулығы аман болсын, жаман жаманшылықтан аулақ болайық, тек жақсы тірлік болсын. Бұл мейрам елімізде бейбітшілік пен келісімді нығайтуға және татулық пен сыйластықтың маңызын терең дәріптеуге де зор ықпалын тигізіп келеді. Сондықтан құрбан айт барша қазақстандық үшін айрықша мәнге ие, деп жазды сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Әлеуметтік желіде жарияланған құттықтауына құрбан айт бірлік пен берекенің және мейірімділік пен қайырымдылықтың мерекесі. Айт күндері барша мұсылман өзара қамқорлық пен жанашырлыққа баса мән беріп, мұқтаж жандарға қолдау көрсетуге асығады. Мұндай қадам қоғамда ізгіліктің аясын кеңейтіп, ырыс пен ынтымақты арттыра түсетіндігін атап өтті. Алматыдағы айт мерекесіне орай 10 мешіттің ауласына киіз үй тігіліп, осында келген ақсақалдар мен ақ жаулықты аналарға айт дастарханы жайылған. Қарттар үйі мен балалар үйіне айт қоржындар жіберілді. Құрбан айттағы ең сүйікті амалдардың бірі құрбандық шалу. Қалада құрбандыққа шалынатын малды сату, сою және таратуға рұқсат етілген арнайы 14 орын бекітілген. Сондай-ақ онлайн түрде құрбандыққа тапсырыс беру құрбан2023.kz сайты арқылы асырылды. Құрбандық етін алуға өтініштерде осы портал арқылы қабылданады. Отбасылық мереке екенін де ұмытпағанымыз жөн. Бүгін осы мерекені сезінбеген отбасы мүшелері қалмау керек. Балалар да, ата-аналарымыз, ағайын туған туысқандарымыз және осы күндері бұл мереке болғандықтан ренжісіп қалғандар, араз болғандар міне осы күні татуласып, мерекенің имандылық сән салтанатына сай атап өтуге тырысқаны жөн деп білеміз. Түркістандық шаруа асыл тұқымды қойды будандастыру арқылы қазақстандық жаңа байсары тұқымын шығарды. Сарыағаш ауданындағы шаруашылыққа тиесілі миллион атты қошқар жуырда еліміз бен халықаралық дәрежедегі Гиннес рекордтар кітабына еніп, көпті таңғалдырды. Қазір байсары тұқымына Моңғолия, Өзбекстан секілді бірнеше ел қызығушылық танытып, жүздеп емес мыңдап сатып алуға тапсырыс беріп отыр. Халықаралық көрмеде салмағы ең ауыр қошқар атанған миллион осы. 4 жасар қошқардың қазіргі салмағы 231 келі, бойы 1 метр 5 сантиметр. Ал миллионнан алынған тоқты қошқар миллиард деп аталады.
Бул кошкардын жасы бирде, салмагы 125 кило, бою 96 сантиметр. Сарагачтык шаруа Кубаныш Мыктыбаев багасынын кымбаттыгына карамастан асыл тукумду кой өсүрүп келет. Кәсіпкер кошкарларды Ауғанстан мен Тәжікстаннан, Өзбекстан мен Кыргыз элинен әкелет. Шопан атанын тукумун асылдандырган шаруа енді қазақстандық жаңа тукумды ресми тіркемек. Бізде қазіргі байсар деген породаға өзіміз заявканы бердік. Куда хаваса, со байсар деген породаға бәрін тіркеп, со байсар породаға бамыз. Оған Еділбай арбасы батыр, Кыргызстан кошкарларының породасы арбасы батыр, Афганистанның кошкарлары, гисарымызда бар. Енді основание біз Еділбайға беріп отырдық қой, берді основа. Үлкендік бәр жақтама берген кезде. Шаруашылықта салмағы ауыр, белі тегіс, әрі құлағы ұзын асыл тұқымды қойды көбейтуге ден қойылған. Себебі бұл қызығушылықтан бөлек табыс көзі. Әсіресе Орта Азияда етті қошқарларға сұраныс көп дейді шаруа. Мәселен, қарапайым қошқарлар бір жасқа келгенде 30 келі салмақ берсе, ал мына қошқарлар 3-4 айда 70-75 келі тартады. Ал бір жасында 120 келіден асады. Мен, например, мына қошқарымызды 100 мың долларға берген жоқпын. Мына қошқарларымызды сол 100 мың доллардың шамасында. Мына қошқарымызды Каштан деген 40 мың долларға алдым. Сол кездің нарқы бойынша біздің өзімізді Қазақстаннан шыққан бұл қошқарымыз. Асыл тұқымды қошқарлардың күтіміне де ерекше мән беріледі. Әдеттегідей тек жем шөп берумен шектелмей, дәрумендері бар көкөністер де қосылады. Өзіңе бағлық та. Қошқарлардың азық ауқатын салмағына қарай береміз. Таңертең арпа мен бидайдың өзін берсек, түсте және кешкісін арпа мен бидайды жүгеріні қайнатып береміз. Қысты күндері тамағын бір келіге дейін көбейтеміз. Сондай-ақ жемнен бөлек алма, сәбіз, асқабақ, қызылша турап береміз. Күнделікті осылай бағамыз. Биыл Моңғолияның малшылары бірден 2-3 мың бас малға тапсырыс беріпті. Қырғыз елінің шаруалары да саулық сатып алуға ұсыныс жасаған. Одан бөлек өзбекстандықтар да қызығушылық танытқан. Осылайша Қуаныш Мықтыбаев қазақстандық байсары тұқымын әлемге танымал етпек. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар, Түркістан. Батыс Қазақстан облысындағы орман қорының 1/5 Шалғайдағы Бүкей Ордасы ауданында орналасқан. Нарын құмына қолдан отырғызылып, жасыл желек шөлейт даланың ортасындағы оазис іспетті. Алайда төрттіліктің шектен тыс көбейіп кетуінен және жайылым жерді қорғау қағидаттарының сақталмауы салдарынан құмның эрозияға ұшырауы байқалады. Құм көшкініне қарсы шаралар туралы осы өңірдегі әріптесіміз Ерденбек Жылғайдарұлы баяндайды. Нарын құмындағы мына зәулім қарағайлар 19-шы ғасырдың аяғында отырғызылды. Ал жалпы Орда орманының тарихы 19-шы ғасырдың ортасынан бастау алады. 1832 жылы Орынбор губернаторы Эссеннің жазған хатында ішкі ордаға хан жәңгірдің сұрауы бойынша қайың, қарағаш, емен көшеттері жібергені айтылған. Ал 1842 жылы Жәңгір хан өзінің арнайы бұйрығымен талтеректерді қарауылдау үшін екі күзетшіні тағайындапты. Нарын құмының етегіндегі хан ставкасының іргетасы 1826 жылы қаланған, ал 1840 жылдары орданы құм басқан. Ауылды көшіру туралы мәселе де көтерілген. Сол кезде ақ орман егіліп, құм тоқтату басталған. Арада 2 ғасырға жуық уақыт өтсе де бұл жұмыстар жалғасуда. Мәселен, Сейітқали ауылы 2000 жылдардың басында қызыл құмнан көз ашпапты. Талай тұрғынның қора қопсысы көміліп қалды. Бұрын құм болды, қазір енді құм тоқтады ғой. Айналдырасын, осылай жыңғыл еткесін бәрі жақсы болды. Бұрын дейтін қора қопса бәрінде басып қалды ғой. Сейітқали ауылының айналасына 2005 жылдардан бері 100 гектардай аумаққа жиде жыңғыл секілді ағаш түрлері егілген. Нәтиже жоқ емес. Орманшы ардагер Талғат Саматов сол жұмыстардың басқасында болған екен. Мынау тамарыкс, гребеншікті жаңағы қазақша жыңғыл дейміз. Осыларды тамырландырып, жаңағы питомникті әкеліп егіп шығарған. Қазіргі жағдайда құм тоқтату, Сейітқали елді мекенінің құм басу жағдай тоқтады деп болады. Енді әлде де жұмыстар жүргізілуі, жері сорт таңдау жаңағы осы тамаркісіға шығатын, сосын жиде шығатын болар. Сондай нелерде ол енді жаңағы терек, даже қарағаш нелерде жаңағы шықпайды. Сейітқалиден басқа ауданда Үштерек, Бесен, Жетібай, Жиық құм ауылдарына да құм басу қаупі төніп тұр. Көшкен құмды тоқтату мақсатында қазір осы елді мекендер маңындағы 600 гектар жер орман қорына алынып, соған талтерек тереу жоспарланған. Алдағы уақытта соны топырақ зерттеу жұмыстарына жіберіп, енді алдағы уақытта соларға құм тоқтату мақсатында осындай жыңғыл және басқа да ағаш өскіндерін егетін боламыз. Бұл енді жалпы үлкен проблема деуге болады. Негесе құм көшкіні енді бұның алдын алмаса, жалпы енді бүкіл ауылды басып кету қаупі,
Энди бурун бесин элди мекени атап айтсак, 40 жерде туратын. Казыр шет жактарында кум келип калган. Койноокутту кумдарынын эрозияга ушуроонун басты себеби төрттүлүктүн шамадан тыш көбөйүү дейди мамандар. Хандык кезеңде де кеңес өкмөтү тусунда да мал жазда жайлоого кырга чыгарылып, караш айында кум каткан соң гана кери киретин. Ал азыр шаруаларда бас артык жер жок. Мал кысы жазы кумдун ичинде. Сонун салдарынан кубанчылык жылдары кой туяга такырлаган жерлерде кум көчкүнү басылат. Батыс Казакстан облусунан Эрдембек Жылкайдарұлы Канат Махмудов хабар. Креативті индустрияны жаңа деңгейге көтеруіміз керек. Қазір медиа саласы, кино және сериал, мультфильм, спорт және музыка шоулары, компьютер ойындар мен кітаптар бәрі бірігіп, бір тұтас жүйеге айналды. Осылай деген мемлекет басшысы Түркістанда өткен ұлттық құрылтайда кино саласына тоқталған еді. Осы ретте отандық киноның қазіргі келбеті қандай? Комедиядан басқа жанр неге көрерменнің көңілінен шықпай тұр? Осы сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрді. Бүгін де отандық кино десе, көшпенділер, Томирис фильмдері мен Ақсақ Құлан, Мұзбалақ сынды мультфильмдер еске түседі. Мемлекеттік бюджетке түсірілген өнімдер сапалы болғанымен саны аз. Себебі мемлекеттік қаржыны алу және оны игеру жүйесі қиын әрі ұзақ уақыт алады. Одан кейін сапалы сценарийлер жетіспейді дейді сала мамандары. Барлығы қазір кино көреді, сериалдар көреді, жастарымыз мультфильмдер көреді. Сондықтан бұл ең көп адамдар көретін, адамдар пайдаланатын өнім деп айтсақ болады. Сондықтан осы мәдениеттің, осы мәдениетіміздің шыңын жақсарту үшін бізге сценарий мәселесін қолға алу керек. Осы сценарий мәселесін қолға алу үшін біз алдыңғы орынға әдебиетімізді көтеру керек біз. Ал жас көрермендерге арналған сапалы картиналар сұраныстан әлде қайдаз. Қарлығаштың құйрығы неге айыр мультфильмнен бастау болатын қазақ анимациясы бір жылдық іркілістен кейін жаңа өнімдердің санын арттыра бастаған. Өткен бір жылда 20 қысқа метражды анимация жасалыпты. Шығармашылық ұжымның ендігі мақсаты толық метражды және сериялық мультфильмдер. Еліміздің брендін айналатын анимациялық сериалдар шығарсақ деген арманымыз бар. Ер төстік болама кез келген бір миф аңызды алып, сон негізінде 100 серия, 200 серия тоқтамайтын, 500 мың серияға дейін жететін сериалдар шығарсақ, сол негізінде балалардың оқу құралдарын, кітаптарын, ойыншықтарын, киім, қарындаш, сонымен бірге осы негізіндегі компьютерлік ойындарында жасауға болады. Отандық кинодағы табысты жанрлардың бірі комедия. Бұл бағытта жеке компаниялардың жұмысы қарқында. Өйткені кинотеатрларда отандық картинаны көрушілер үлесі 40%-ға жеткен. Өткен бір жылда 61 фильм түсіріліп, 16 миллиард табыс әкелген. Одан бөлек Алматы креатив орталығына жыл басынан бері 500-ге жуық озық идея ұсынылыпты. В рамках программы развития города Алматының дамуы бағдарламасы аясында креативті индустрия саласының қаржылық қолдау жобасы жасалды. Ол қазір қоғамдық кеңестің талқылауында. Креативті индустрия саласындағы гранттарды үлестіру күзде басталуы мүмкін. Биыл 500 миллион теңге бөлінген. Осы мақсатта арнайы кластер, шығармашылық лабораториялар жасақталады. Креативті индустрия көгілдір экранмен ғана шектелмейді. Ұлттық идеологияны дамытып, жастарды дұрыс жолға бағыттайтын шығармашылық саланың барлығы қамтылады. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Сұлтан Бейсегенов, хабар Алматыдан. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің күні, яғни біздің мейрам. Елдің мұң мұқтажы мен қоғамның қилы мәселесін биліктегілерге жеткізіп, олардың оң шешілуіне ықпал етіп жүрген журналистер жылына бір рет осылай мәз мейрам болып қалады. Шығармашылық адамдар үшін халықтың ыстығы класына бөленіп, көрерменнің көзайымына айналу бақыт. Бірақ көп жағдайда ол оңайлықпен келмейді. Бүгін көгілдір экранның арғы және бергі жағындағы әріптестеріміздің ерен ерлігі мен есіл еңбегін айтсақ дейміз. Сюжет көрейік. Журналистердің жұмысы әскери сала мен құқық қорғау органдары қызметкерлерінен кем емес. Дәл сондай қауіпті, жауапкершілік мен тәуекелі көп. Тілшілер де оқ пен оттың ортасына жүреді десек артық айтқандық емес. Елде қандай да бір оқиға бола қалса, алдыңғы шепте жүретінде солар. Мәселен, соңғы жағдай Семей ормандағы өрт кезінде шығыстағы әріптестеріміз ерен ерлік көрсетті. Мәселен, тілшіміз Эльмира Ахметованың өзі бір апта ішінде 76 рет тікелей эфирге шығып, жүздеген жедел материал әзірледі. Әрі мұның бәрі дала жағдайында көк түтін мен қызыл жалының арасында жүріп жасалған еңбек. Ал оқиғаның бел ортасында жүріп, ондағы қиындық көзбен көру оңай емес. Сондағы қайғылы жағдайларда ел қатарлы журналистердің де қабырғасын қайыстырды. Эльмира, түсінеміз, мұндай жағдайда тікелей эфирде хабар тарату оңай емес. Бірақ дегенмен ресми мәліметтер дайын болса, өрттің бағыты ауа райына байланысты өзгеріп тұр.
Әріптестеріміз дәл осылай Қазақстандағы қай оқиғаның болсын қақ ортасында жүреді. Телевизия саласында еңбегі елге көріне бермейтін, бірақ кадрдың сыртында қыруар жұмыс жасап жүрген мамандар көп. Олар операторлар, бейне инженерлер, режиссерлер, дыбыс режиссерлері мен продюсерлер және басқа да техникалық қызметкерлер. Ал бұл кісілердің қатысуынсыз бірде-бір эфир өтпейді. Мәселен, режиссердің жұмысы журналистің дайындайтын материалдарын эфирге дейін қарап, тексеріп, каждый точкасына шейін, светін, ракурсын дегенде, фонын барлығын қарап, тексеріп, дайындайды. Одан кейін эфирге келгеннен кейін әріптестерімен режиссердің командасына бағынады. Режиссер қателеспеу керек. Сол сияқты бұл жердегі отырған кісілердің барлығының өзінің маңызды рөлі бар. Осындай мылтықсыз майданда жүрген ақпарат саласының жауынгерлеріне соңғы жылдар мемлекет тарапынан да көңіл бөліне бастағаны қуантады. Мәселен, кеше ғана тәуелсіз Қазақстан тарихында алғаш рет журналистиканың сахна сыртындағы қарапайым қызметкерлері баспаналы болып, зор құрметке бөленіп жатыр. Дамир Берікұлы, Айбын Құсанбеков, хабар. Мемлекеттік білім гранттарының тізімі жария етілді. Биыл жоғары оқу орындарына 88 мың грант бөлініп, 60% техникалық мамандықтарға беріледі. Бұл президенттің арнайы тапсырмасы. Ғылым және жоғары білім министрлігінің ұлттық тестілеу орталығының сайтында жарияланған дерегі бойынша инженерлік, өңдеу өнеркәсібі, құрылыс салаларына бөлінген грант саны 18700-ден асады. Педагогикалық ғылымдарға 12560 грант берілсе, ақпараттық коммуникациялық технологияларға 10103, жаратылыстану, математика және статистикаға 7000-нан астам грант бөлінді. Қарағандыда Домбыра күні қарсаңында күй аллеясы ашылды. Маңайына ағаш отырғызылып, 17 орындық орнатылған. Жақын келсеңіз, бірден күй ойнайды. Мұндағы әр орындыққа әйгілі күйшілердің есімі жазылған: Кетбұға, Тәттімбет, Құрманғазы, Ықылас, Әбди, Сенбек, Нұрғиса бабаларымыздың бай мұрасымен осы жерде танысуға болады. Орындықта арнайы сенсор бар, адам 1 метр жақындағанда бірден іске қосылады. Сонымен қатар мұнда QR-код орнатылған. Ұялы телефон арқылы күйшілердің өмір баяны мен шығармашылығы жайында толыққанды ақпарат аласыз. Жоба авторлары университет студенттері. Күйлеріне байланысты, біреудікі 3 күйі бар, біреудікі 5 күйі. Мысалы, анау жаңа Сенбекке, жаңа тағы да басқалардан бір-бір күйден ғана қалған. Яғни олардың бәрін әрі қарай дамыта береміз. Ән жерде міне олардың өмірі ағылшын тілінде, қазақ тілдерінде жазылған. Яғни әрбір бала келеді де оны қарайды. Меніңше қыстың күні болмайды. Менің ойымша. Бірақ осы 9 айда осында тыңдап отыратын болса, күйді балалар жаман болмайды. Хабар соңында шетелден бірақ бар, Испанияда ұшатын такси жолға шықты. Әзірге мұндай такси Майорка қаласы мен Ибица аралы арасында қатынай бастаған, әуе көлігі электр энергиясынан қуат алады. Қызметі арзан емес. Орын саны 5-еу, әр жолаушы 710 евро төлейді. Бұл шамамен 350 мың теңге. Пилоттық жобаны жекеменшік компания 5 жыл бойы әзірлеген. 45 градус қапырық ыстыққа қарамастан, биыл Испанияда туристер легі азаймай тұр. Жыл соңына дейін саяхатшылар саны 100 миллионға жетуі мүмкін деген болжам бар. Компания өкілдері ұшақ, такси, қалталы туристердің ермегіне айналатынына сенімді. Әзірге осы, жаңалықтарымызда сондай Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден де көре аласыздар. Хабар үзілмесін.